Алып шахардағы жұлдызды кинотеатр. Ол әрине Голливуд жұлдыздары мойындаған Қазақтың әлемге танылған тұңғыш режиссері әрі продюсері Тимур Бекмамбетовтың меншігіндегі мәдениет орны. Қазақстан бойынша премиум санатындағы тұңғыш кинотеатр саналатын нысан техникалық тұрғыдан 2012 жылдың 1 қарашасында іске қосылған еді. Салтанатты тұсаукесері де солайдың ішінде орын алды. Официально открытие кинотеатра состоялось. 2012 жылдың 15-ші қарашасында кинотеатрдың ресми ашылуы болды. Кинотеатрда жалпы 6 зал жұмыс жасайды. Ашылған кезде 3 VIP-зал іске қосылған болатын. Қазір толығымен барлық залда 3D, 2D форматында кино тамашалауға мүмкіндік бар. Барлық техникамыз соңғы үлгімен жасалған заманауи құрылғылар. Сондықтан да көрермендер сапалы кино көріп, тамаша әсер алады. Бұл кинотеатрдың әр залына кіру билетінің құны да әртүрлі. Әдеттегі залдың бағасы қалтаға көп салмақ сала қоймайды. Ал VIP және Super VIP залдарына кіру үшін біраз шығындануға тура келеді. Себебі ол жерде фильм тамашалап қана қоймай, кинотеатрдың есебінен жүрек жалғап, шөл басуға да болады екен. Кейбіреулері Бекмамбетов кинотеатрының билеттері қымбат деп келуге жүрек түсінеді. Шындығына келгенде олай емес. Балалар билетінің құны 400 теңгеден басталады. Ал білімгерлер бар болғаны 500 теңге төлеп фильм тамашалау мүмкіндігіне ие болады. Супер VIP залда барлық жағдай жасалған. Супер VIP залға кино көру үшін билет алумен қатар кинотеатр атынан тегін сусындар, аққайнар немесе жеміс-жидектер тарту етіледі. Бекмамбетов кинотеатры түрлі қайырымдылық шараларына үнемі қатысып отырады. Мәселен, 9 мамыр ардагерлер мейрамы қарсаңында қарттарға арнап тегін отандық фильм көрсетуді жоспарлап отыр. Сонымен қатар жетімдер үйі жағдайы төмен отбасыларына да үнемі сыйлық тарту етеді. Кинотеатр фильм көрсету арқылы қыруар табыс табуды ғана көздемейді, сонымен қатар түрлі қайырымдылық шараларына қатысып отырады. Білімгерлер үшін де жеңілдіктер қарастырылған. Мысалы, дүйсенбі бізде қайырымдылық күні. Бұл күні жетімдер үйінде тәрбиеленіп жатқан балалар тегін кино көре алады. Ал сейсенбі оқу ағарту күні. Бұл күн студенттерге арналған, тап осы күні фильмді түсірген елдің ана тілінде аудармасыз берілетін фильмдер көрсетіледі. Кинотеатр ғимаратының салынған орны да ерекше. Жер астында салынған сауда орталықтарының бірінде орналасқан. Екі қабаттан тұратын 6 залға 400 көрермен сияды. Бұл жерде айна шамамен 1000 жарымға жоқ фильм көрсетіледі екен. Бақытжан Қашев, Рашид Чекіралиев, Клуб Оян, Алматы.